Ассаламу алейкум, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы тізгіндемен Оразғали Амангелдіұлы. Еліміздегі қылмыстық саясатты ізгілендіру мен қоғамдық тәртіптің сақталуына мемлекет басшысы жыл сайынғы жолдауында басымдылық береді. Жолдауды жүзеге асыру туралы әңгіме қозғасақ, бұл ретте Шырақбек Қабылбаев атындағы Қостанай академиясы туралы айтпай кетуге болмайды. Өйткені болашақ полицейлерді дайындап, құқық саласындағы білімді мамандармен қамтамасыз етіп отырған еліміздегі оқу ордаларының бірі болып есептеледі. Бүгінгі бірінші студия қонағы Шырақбек Қабылбаев атындағы Қостанай академиясының жалпы заң пәндері кафедрасының бастығы Ерболат Қайнармен сұхбаттаспақпыз. Ерболат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді өткен эфирлерде де сізбен сұхбаттасқан болатынбыз. Соның былайша айтқанда дәйек ретінде өзіңіз атап өткендей, биылғы жылдан бастап осы 2023 жыл жас мектеп оқушыларын, мектеп бітіруші түлектерді академия қабырғасына қабылдайсыздар дегенде жаңалық болды. Енді қазіргі кезде арасында мектеп бітіруші түлектердің саны өте көп, полиция қызметіне қызығып жатқан азаматтар да баршылық. Дегенмен бұл сөзді, бұл тақырыпты сәл кешірет қоятын болса, қазір енді өтіп кеткен мейрамдарыңызбен шын жүректен құттықтағымыз келіп отыр. 7 мамыр Отан қорғаушылар күні және де 9 мамыр Ұлы Жеңіс күнімен сіздерді шын жүректен не алдымен құттықтаймыз. Жалпы бұл мереке академия қабырғасында қалай тойланды, әңгімеміздің әлқиссасын осыдан бастасақ. Рахмет. Ең алдымен барлықтарыңызды, көрермендерімізді өткен мейрамдармен құттықтағым келіп отыр. Бұл біздің 7 мамыр Отан қорғаушылар күні дейміз, 9 мамыр бұл қазіргі таңда өзіміздің Ұлы Отан соғысындағы қаза тапқан батырларымызды еске алу дейміз ғой. Сол сияқты біздің академияда бұл мейрамнан қалыс қалған жоқ. 7 мамырда біздің өзіміздің академияның ұжымы арасында және мынау қазіргі таңда 2 айлық курс, арнайы курстан өтіп отқан тыңдаушыларымыздың арасында көптеген іс-шаралар өткізілді. Бұл жерде мәдени іс-шаралар, одан кейін барып спорттық шаралармен біте қайнастыра өткен болатын. Ал 9 мамырға келетін болсақ, бұл еске алу мерекесі болғандықтан бұл жерде көрнекті көркемді фильмдерді көрсетіп, батырларымыздың оларға мынау деректі фильмдерді көрсетіп, еске алып, қандай жолмен, қандай батырлықпен бұл оңай емес жеңістің бізге қазір сол жеңістің арқасында бейбіт өмір кешіп жатқандарымыздың соның бір былайша айтқан кезде дәлелді айғағы және қадірін түсіну үшін біздің жастарға көрсету шаралар болған. Ерболат мырза, енді өзіңіз сөзіңіз арасында ерекше атап өттіңіз, еске алу мейрамы. Расында да 9 мамырды кейбіреулері мейрам деп есептеп жатады. Дегенмен қателеспесек, осы кеңес одағы кезінде тіпті бұл мейрамды тойламаған деп те айтып жатады. Өйткені қаншама қан төгілді, қаншама сұрапыл соғыс, бұл әрине бейбітшілікті бұзып жатады. Жалпы өздеріңіз академия қабырғасында бұны қандай мейрам деп қабылдайсыз, және жеке пікіріңіз бұны қандай мейрам деп қабылдау керек? Кейбір азаматтар ұмытып кетіп жатып, бұл көңілді мереке ретінде, жеңіс мереке ретінде деп атап өтеді. Әрине бұл екінші жағын алып қарайтын болсақ жеңіс, дегенмен де қаншама ата бабаларымыз осы жеңіс үшін өмірін қиды. Рахмет. Шынына да келсек, соңғы жылдары осы мейрамның тойлау немесе жүзеге асыру кезінде өткізу ерекшеліктері кәдімгі көзге көрнекті болып келе жатыр. Оны жасыратын түгі жоқ. Барлығымыз жеңіс күні парадқа шығып, бұны мейрам деп тойлап, бір-бірімізге сибер бәрін сондай ондай шарадан өткен болатынбыз. Қазір таңда еске алу деп айтып жатқанымыз бұл тек қана президентіміздің айтқаны емес, бұл еске алу болсын деп. Менің ойымша, жеке өзім ойымша еске алу дұрыс болар, себебі қазір таңда осы жеке соғысты өз көзімен көрген, соған қатысқан азаматтардың саны азайып келе жатыр. Жылдан жылға бізде осы соғысты көрген адамдардың бәрі азайғаннан кейін олардың барлығы еске алу мейрамы деп бір сондай бір немен қабаттастырғым келіп отыр, еске алу дұрыс шығар деп. Әрине бұл сондықтан да қазір академияның қабырғасында да бұл жерде біз барлығымыз еске алу деп жатқанымыз азаматтардың енді өздерін көзін көре алмасақ та олардың деректі фильмдер арқылы олардың мынау жасаған ерліктерін көру біз үшін солар арқылы біз жастарымыз тәрбиелеу болып табылады. Сондықтан да бұл мерекенің өзі жылдан жылға өзі еске алу мерекесіне ауысып бара жатыр. Бұл сондықтан да айтады ғой, 100 жыл сайын әлемді бір соғыс болады деп. Әрине бұл өкінішті, бірақ
дәл осындай жағдайға келетін болсақ, біз соғыстың нәтижесін, оның қуанышы мен қайғысын ұмытпауымыз керек. Сондықтан еске алып отыру керек біз, деп ойлаймын да. Дұрыс айтасыз, сөзіңіздің жаны бар деп мен де қосылым келеді, себебі соғыс ардагерлерінің саны расында да азайып баратыр. Бүгін жалпы облыс бойынша, қателеспесем, 12 ғана соғыс ардагері қалып отыр. Сол себепті бұл бірінші жағынан еске алу болса, екінші жағынан жеңіс күнін орынды түрде тойлауда бір маңызды орын алады деп айтуға болады. Жауабыңызға рахмет. Енді академия қабырғасына көшетін болсақ, тағы да бүгінгі таңда жалпы осы қабылдаудан бөлек басқа мәселелерге тоқталып өтетін болсақ, академиясының ішкі кухнясында, ішкі құрылысында қандай да бір жобалар жүзеге асырылып жатыр ма? Осы қателеспесем, жарты жыл көлемінде Нелсон Мандела деген ерекше бағдарлама бастау алды. Оның бір ерекшелігі өзге мемлекеттерден де сіздермен байланысқа шығып жұмыстар жасалады. Бүгінде қандай нәтиже беріп жатыр, және де өзіңіздің осы заң кафедрасы бойынша қандай жұмыстар жасалуда? Рахмет. Ең алдымен банақсыз айтқандай, енді Нелсон Манделаның жобасы ол бізде бар, ол бізде жүзеге асып жатыр. Ол өзінің орны бөлек, себебі мынау Орта Азиядағы Нельсон Мандела атындағы жалғыз ғана центр деп есептесек болады. Бұл не Ресейде, не басқа мемлекеттерде аналогы жоқ центрдің бірі болып табылады. Сондықтан да біздің академияның қабырғасына мынау Африка материгінің мынау Уганда, Тунис мемлекеттерінен, Тажикстан, Қырғызстан мемлекеттерінен қаншама делегациялар келіп, өздері солымен қарап, біздің тәжірибеге оң нәтижесін беріп, және сол тәжірибе, біздегі өтіп жатқан тәжірибені өздерінің оқу орындарына пайдалануға лайықты екендігін бағаларын беріп кеткен болатын. Бұл Нельсон Мандаладан бөлек бізде тағы да мынау сотталғандар бойынша пробациялық бақылауды жүргізу және жетілдіру бойынша бізде осы орталығымыз бар. Одан бөлек қазіргі әлемде маңызды рөлде мәселе болып тұрған бұл деструктивті діни идеология дейміз, терроризм, экстремизм дейміз, соған қатысты да біздің өзіміздің центріміз бар. Ол центрда өзінің Қазақстанда көптеген бағдарламалар бойынша мамандарды даярлап, тәжірибелік қызметкерлерге, жас қызметкерлерімізге бағдарлар беріп жатыр. Оны деструктивті діни идеологиямен алдын алу, олардың жолдарын кесу деген сияқты. Одан бөлек біздің академияда бірнеше полигондарымыз бар. Бұл өзіміздің академияда бұл тұңғыш рет түзеу мекемесі полигон ашылған. Одан бөлек мынау криминалистикалық полигондарымыз ашылып жатыр. Бұл біздің бұған қалай қол жеткіздік десек, біріншіден бұл сол кездегі басшылықтың үлесі, одан кейін мынау пандемияның кезеңі. Сіздер білесіздер, пандемия кезде біз үйден шыға алмай қалған кездер болды. Ал білім алушыларға мына тәжірибемен салыстырып теориялық білімдерін бекіту үшін бұлар академияның өзінің қабырғасынан шыға алмай қалды, үйлерінен шыға алмай қалды. Сондықтан да біздің өзіміздің академияның қабырғасында сондай оқу орталықтары, полигондардың бар болуын, маңыздылығын ескере отырып жасаған болатынбыз. Қазіргі таңда мынау жалпы заң пәндер кафедрасының атынан біз сот залын ашқымыз келіп отыр. Сот залын бұл азаматтық істер бойынша, еңбек істері бойынша, одан кейін мынау әкімшілік қылмыстық істерді сол жерден жүру процесін көрсеткіміз келіп жатыр. Қазақстанда біздің мынау соттармен келісімдер жүргізіліп жатыр. Олар біздің академияның қабырғасындағы сот залында мынау кәдімгідей шынайы процестерді өткізіп, біздің жас мамандарымызға бұл процестер қалай болады екен, пікір таластар қалай болады, заңдылықтар қалай болады дегенде соны біз көрсеткіміз келіп отыр. Бұл өте әрине өте үлкен құбылыстардың бірі, бұл өте үлкен қадам. Оған біз дайындалып жатырмыз, себебі 2023 жылдың осы ағымдағы жылдың шілде айынан бастап біз мектеп түлектерін, колледж түлектерін 4 жылдық бакалавриат жүйесіне оқуға шақырғымыз келіп жатыр. Ал оларды оқып және білікті мамандарды шығару үшін бізде осы полигондарымыз және осы 4 жыл бойы атқарған жұмыстарымыз өз еңбегін берер деген үміттеміз. Жалпы енді дайындық жүргізілді ғой осы қабылдауға дейін? Әрине, әлі күнге дейін де жүргізіліп жатыр. Себебі дайындық ол ертең бітетін дайындық емес. Бір істің аяқталуы бұл екінші істің басталуымен жанасады.
Керемет. Жалпы енді өзіңіз атап өткенде әртүрлі бағдарламалар іске асырылып жатыр, соның ішінде жат ағымдарға қарсы арнайы топ құру, бұл да бір үлкен жауапкершілікті қамтамасыз ететін жұмыстардың бірі. Дегенмен қазіргі кезде ақпарат дамыған сайын оның саласы да дамып жатыр, көбінесе қылмыстың кибер қылмысы қарқын алып жатыр. Бұл бағытта сіздерде жұмыстар бар ма, немесе жасау сондай арнайы бағдарламаларды әзірлеу жоспарда бар ма? Әрине. Сұрағыңызға рахмет. Негізінен біздің осы ішкі істер министрлігінің академияларының барлығы өзінің терең білім беру бағытымен ерекшеленеді ғой. Мысал алатын болсақ, Қостанай академиясы әкімшілік қызмет бойынша, Қарағанды бұл тергеу, Алматы академиясы бұл жедел уәкілдермен және мына кибер қылмыс дейміз ғой. Алайда ол терең бөлінгенімен де әр академия өзінің бағыт-бағдары және сол мамандарды сол бағытқа дайындау бойынша өзінің үлестерін қосып отырады. Бізде қазір таңда мынау әртүрлі бағыт бойынша дайындауға тырысамыз. Себебі ең бірінші, қазіргі полиция қызметкерлеріне не қажет деген сұрақ туындайды. Біздің академияның тыңдаушыларына қоятын талабы бұл халықпен сөйлесе білу, халықтың мұңын тыңдай білу, халыққа жақын болу және өзінің қызметін сапалы көрсете білу деген бұл ең басты мәселелердің бірі болып табылады қазір. Себебі полиция қызметі, енді оны шындыққа айтатын болсақ, бұл көптеген сынға және сынмен және өзінің шапағатына үлес болатын қызметтердің бірі. Себебі қызмет ауыр. Бұл жерде адамда шыдамдылығы бар, шыдай алатын, шыдай алмайтын қызметкерлеріміз бар. Сондықтан да академия қабырғасында ең біріншіден халықпен сөйлесу коммуникациясына үйретуге қазір үлкен үлес қосып жатыр. Одан кейін мына сервистік модель жүйесі бойынша полицияны қазір жүргізіп жатырмыз, ауыстыра отырып. Олардың қалай атқару керек әдістемелерін, жолдарын көрсетіп жатырмыз. Ол бойынша да қазір үлкен жұмыстар жүргізіп жатыр. Және мынау кибер қылмыстар бойынша дейміз ғой, бұл жерде алдын алу жұмыстары, бұл жерде халықпен, халыққа ескерту жұмыстары, бұның барлығын сервистік модель жүйесіне енгізіп жатырмыз. Себебі дәл осы тұрғыда айта кететін болса, бір ғана мысалды, бұл Қызылорда облысындағы бір полицей бір ауылдың кибер алаяқтықтың аман алып қалғаны. Яғни бұл өзінің халыққа жақын болам деп, өзінің WhatsApp жүйесіне енгізіп, барлықтарын мұңын тыңдап отырған кезінде осы халық арасындағы алаяқтықтың белгілерін байқап, оларға беріп отырған ұсыныстарын байқап, дер кезінде жолын кесіп дегенде. Бұл жерде халық полицияға арыз шағымданбай жатып, полицияның мұқият әрбір назарларын көзге алып, бұл жерден бір істі тоқтату дейміз. Бұл да бір әрине адами фактор шығар, бірақ бұл жерде соны тани білу, сондайға дер кезінде мән беруге бұл полицияда қазір ең бастапқы мақсат болып отыр. Ал ары қарай кибер қылмыспен оның күресу, оны дұрыс тергеу, бұл заңдық тұрғыда бұл барлық академия оны үйретіп отырады, оны жүргізіп те жатырмыз. Қазіргі таңда не жүргізіліп жатыр ғой, өзгерістер, тергеу істеріне өзгерістер енгізіліп жатыр. Бұл видео протоколирование деп жатырмыз, видео хаттама. Яғни мынау дәстүрлі қол жазбада хаттамалардан қайтып, бұл тергеу ісіндегі өте маңызды дәлелдемелерге уақыт беру үшін солай жеңілдетіп жатыр. Оның барлығы бекерден бекер емес, себебі қылмыс қарқынды дамып жатыр, қылмыстың түрлері қарқынды дамып жатыр. Сондықтан да бізде мобильді болу керекпіз. Сондықтан да қазіргі академияда мобильді жүйе ретінде, мобильді академия ретінде осындай жобалар жүзеге асып жатыр. Оның бір жобасы, Алла қаласа, мына осы айдың 20-сына Қарағанды облысына академияның мобильдік тобы шығады. Сол жерде департаменті өздеріне барып, мынау біліктілігін арттыру курстарын жүргізеді. Бұл екінші курс болып жатыр, оған дейін Алматыда болды, енді Қарағандыда болады. Сондай қазір мобильді курстарды жүргізіп, академия сондай жобалармен айналысып жатыр. Бұл курстар, яғни кибер қылмысқа қарсы профилактикалық шаралар ма? Бұл жерде қазіргі мен байқағанда біздің тақырыпқа сәйкес, бұл адамның құқықтарын қамтамасыз ету, адамның құқығын қорғаудағы кепіл ретінде полиция қызметкерінің болуы деген назарға аударып жатырмыз. Сервистік полиция моделі, бағанағыдай коммуникация дейміз, және бұқаралық ақпарат құралдармен, блогерлермен өзара қарым қатынас жасаудың әдістемелерін
үйрету бойынша жүріп жатыр. Кибер қылмыс бойынша, ол бойынша да бізде жүргізіледі. Себебі кибер қылмыстардың алдын алудағы бұл жердегі анализдер жүргізу, сараптамаларды өткізу, халықпен сөйлесу, белгілерін анықтау бойынша да коммуникацияға біріктіріп отырмыз. Сіздің сөзіңізді ерекше түрткім келіп отыр. Бұл жерде полиция халықпен етене жақын болу керек. Жалпы расында да тәртіп сақшыларына қазір қырағылық өте басты талаптардың бірі деп сөзіңізге қосылғым келеді. Жалпы бізде былай алып қарайтын болсақ, елімізде көбінесе азаматтардың басым бөлігі тәртіп сақшыларынан қорқып жатады деп деген ұғым қалыптасты бұл 1-2 жылдың көлемінде. Бүгінгі таңда бұл ұғым өзгерді ме? Халық өзі полицияға қаншалықты жақын? Полиция емес, халық өзі. Рахмет. Шынына келсек, бұл полициядан қорқу дейміз ғой. Иә, өкінішке орай сондай көзқарас бір жылдың ішінде емес, бұл 2 жылдың ішінде емес, бұл соңғы 5 жылдың ішінде тез арада қарқынды дамып кеткен көзқарастың бірі деп айтсақ болады. Оған да не себеп болды дейтін болсақ, бұл біздегі мынау әлеуметтік желілердің, мынау бұқаралық ақпарат құралдарының арқылы мынау қазір тез арада ақпараттардың тез таралуы, бұл жерде көбінесе ақпараттардың бұрмалануы арқылы дейміз. Өзіміздің министр айтқандай, жаман полицейский өкінішке орай бізде бар саламызда. Себебі жаман полицейді, бірақ барлығымен барлық полиция қызметкерлер жаман деп айтуға болмайды. Сондықтан да біз онымен қазіргі таңда әрбір қызметкердің халыққа жақын болу, әрбір өзінің берген көмегін, барлық әрекеттерін әлеуметтік желі арқылы беруге, ескертуге, тырысуға, халыққа жақын болуға, көмектерін көрсетуге үйретіп жатырмыз. Сондықтан да жақын арада ол өзінің нәтижесін береді деп ойлаймын. Себебі халықтың сенімін біз күтпейміз, халықтың сенімін біз алуға тырысуымыз қажетпіз. Соған қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның нәтижесі де көп. Қазір теледидар қалайтын болса, қаншама ерліктерді көруге болады, жасалып адамдарды құтқарып жатқандығы. Оның барлығы полицияның өзінің сана сезімімен, өзінің патриоттығымен берген ерліктерінің көрінісі деп ойлаймын. Жасында да көптеген жаңалықтарда осы жақында былайша айтқанда балконынан құтқарып қалды дегенде көптеген оқиғалар бұл әрине мыңның бірі ғана деп айтсақ болады. Расында да сөзіңіздің жаны бар, осы сөзге толықтай қосыламын. Енді қазіргі кезде мектеп түлектері қазір күтіп отыруы мүмкін, дәл осы сәтті жалпы осы сұрақтарда көкейлерінде қалыптасуы мүмкін. Енді өзіңізбен жалпы қабылдау жайында тоқтайтын болсақ жұмыстарға, қазіргі кезде егер сізге айтуға болатын болса бұл ақпаратты, жалпы 4 жылдың көлемінде не себепті қабылдау тоқтатылды, және де биылдан бастап қабылдау шешімі қандай мақсатпен жүзеге асырылды? Рахмет. Бұл сұраққа жауап беретін болсақ, бакалавр жүйесі бойынша 2018 жылы соңғы қабылдау жүзеге асырылған болатын. Бұл жердегі шешім бұл Ішкі істер министрлігімен жоғарыда қабылданған шешімдердің бірі. Бұл халықтың жаны айтып отқандай, халыққа қоғам арасынан азаматтық оқу орындардан бітірген түлектерді жұмысқа қабылдау жүйесін қалыптастыру болды. Яғни жан жақты бізде оқу орындар бар ғой, үлкен-үлкен оқу орындар. Сол оқу орындардың заң мамандығын бітірген азаматтарды қабылдап көру. Яғни 4 жыл бойы бізде оқу орындардан, сыртқы оқу орындардан қабылдап келдік. Қазіргі таңда не үшін қайтып жатырмыз деген, себебі бұл кеше ғана біздің министріміз біздің облысқа келіп кеткен болатын, өзі де айтты ол жерде. Себебі полициядан мына азаматтық оқу орындарды бітірген қызметкерлердің полицияда жұмысқа кіре сала ұзақ жұмыс істемеуі себеп болып отыр. Себебі олардың жұмыстың күн тәртібіне, жұмыстың қиындығына, ауыртпалығына шыдамдықтары төмен болып бағаланған болатын. Бұл да себебі 2018-ге дейінгі академиялық түлектердің және азаматтық түлектердің салыстырған кезде бізде бұл жерде басым бөлігі бұл азаматтық оқу орындарды бітірген азаматтар шыдамдылығы төмен болып шықты. Себебі 4 жыл оқытқан қызметкерлер бұл нақты өзінің қай мамандықпен оқып жатқанын, қай салаға баратындығына дайындалып тереңірек оқытылады. Олардың тереңірек оқытылуы олардың біліктілігін, сапалығына бұл кепіл болады.
сондықтан да азаматтық оқу орындарды да заң білімдерін оқытады, бірақ ол жерде жалпылама барлық заңнамаларды оқытуға тырысады, ал біздің оқу орындар бұл нақты өзінің жұмысына қатысты әдістемелерді заңнамалық тұрғыда оқытып, оларды қызметке дайындау болып табылады. Сондықтан да қазіргі таңда біздің арнайы оқу орындарының түлектері қажет екендігін бұл Ішкі істер министрлігі зерделеп қарап шығып шешім қабылдап отыр. Енді бұл осы орайда көрермендерге де түсінікті деп ойлаймын. Жалпы бізден де сұрап жатады, қандай мақсатпен тоқтатылды, қабылдау қашан басталады деп. Енді өзіңіз атап өткендей, жоғарғы оқу орындарында оқып, полиция қызметінде жұмыс істеген азаматтар алғашқы былайша айтқанда контракты деп бөлімді ғана жасап, одан кейін қызметтен шығып жатады. Әрине, өздеріңіздің қабырғаларыңызда оқыған азаматтар қандай бағытқа баратынын бірінші кезектен ақ біледі. Енді өзіңіз атап өтсеңіз, 4 жыл көлемінде қандай бағытта оқып, казармалық режимде ме, және қандай нұсқада білім беріледі, үй жағдайы қалай болады, егер де басқа қаладан түсіп жатса, оны үйге баруға бола ма деген сияқты көрермендерге мектеп түлектеріне түсінікті болу үшін. Ең алдымен, 2023 жылдың бірінші қыркүйегінен бастап біз бакалавр жүйесін бойынша оқытамыз. Оған дейін шілде және тамыз айлары арасында бізде мектеп немесе колледж түлектерін оқуға қабылдаймыз. 250 орын беріліп жатыр. Оның 240-ы бұл құқық қорғау қызметі білім беру бағыты бойынша, екінші бұл психолог мамандар бағыты бойынша 10 азамат қабылдаймыз. Олардың қатарында 250 адам бұл ер балдарды, қыз балдарды түсе алады. Бірінші талап бізде ол қазіргі таңда медициналық тексеруден өту болып тұр, яғни денсаулық жарамды болу керек қызметке. Екіншісі бұл бізде ОБТ тапсыру керек. Ұлттық бірыңғай тесті дейміз, бұл мектеп түлектері өздері біледі, және кез келген пәнді таңдауға болады, бірақ тек қана шығармашылық пән болмау керек таңдаған кезде. Одан кейін конкурсқа қатысу балы бұл 50 балдан төмен болмау керек, пән арасы 5 балдан төмен болмау керек. Үшінші этабы бұл бізде спорттық нормативтер тапсыру, қыз балдар мен ер балдарға 100 метрге жүгіру, 1000 метрге жүгіру, ер балдарға турникке тартыну болса, ал қыз балдарға жатып денесін көтеру, пресс дейміз ғой былайша айтқанда. Сол тапсырған нормативтердің барлығын балдарын қосқан кезде ең көп балл жинағандардың қатарынан 250 адамның тізімі жасалады. 250 адам бізде 4 жыл бойы ер балдар казармада тұрады. 4 жыл бойы қыз балдар жеке өздері пәтер жалдап тұруға тұратын болады. Ол жерде қыз балдар мен ер балдардың шәкіртақысы ерекшеленеді. Қыз балдарға сәл көлемді үлкен болады шәкіртақысы, ер балдарға төмендеу болады, себебі казармада тұрады. Сондықтан да бұл жерде форма үлгісімен, киіммен қамтылады, аяқ киіммен, қысқы етікпен, жаз барлығы тегін қамтылады. Тегін 3 мезгіл тамақ беріледі. Одан кейін барып бұл алыстан келгендерге үйлеріне барып келуге демалыс айлары болады ғой, каникулдарында үйлеріне барып келуге жолақылар төленіп отырады. Яғни барынша қазір біздің жастарымызға ата-анасына ауыртпалшылық түсірмей, өз білімімен мамандық алып, одан кейін 100% жұмысқа тұрғызылуына кепілдік беріледі. Яғни біздің академия бітірушілер оқуды бітіруіне жарты жыл қалған кезде олар неден өтеді? Тестілеу? Жоқ. Айтамыз ғой, практика дейміз ғой, өздерінің кәсіби тәжірибеден өтеді. Сол кезде 4 ай бойы өтіп жатқан кезде лауазымға тағайындалып, яғни дипломды алмай жатып, олар айлық алып отырады. Одан кейін, одан өтіп болғаннан кейін біздің академия қабырғасына оралып, мемлекеттік емтихан тапсырып, дипломын алып, арнайы шеңін алып, ары қарай жұмысын жалғастыруға қайтып жіберіледі. Біздің білімімізше, қателеспесек, осыдан бұрынғы қабылдау болған кезде 3 жыл казармалық режимде, және де 4-ші курста, 4-ші ақтық курста еркін, былайша айтқанда, үйіне баруға рұқсат болды. Биылғы жылы қалай өзгеріс па сонда, немесе 4 жылда казармада бола ма? Әрине, бізде әр жылдары басшылықтардың өздерінің қарай отырып көптеген шешімдер қабылданған. 4 жыл бойы казармадаға тұруға, немесе 4-ші жылы біздің курсанттарды пәтер жалдауға рұқсат беретін. Бірақ барлығын шығарып жіберу емес, ол жерде кім Қостанай облысының Қостанай қаласындағы азаматтарды 4-ші курста үйлеріне ата-аналарымен тұрып
қатынауға оқуға жіберген болатын, немесе өздері қаражатымен тұралам дегендерді жіберген болатын, ал казармада тұрам дегендерді казармада тұрып оқуын жалғастырған болатын. Әрине ол қазіргі біз бірінші курсы қабылдаймыз, ол келешекте ол істердің барлығы жеке академия басшылығымен шешілуі мүмкін, шығаруда немесе шығармауда. Бұл бізде бір жүйемен қамтылып бекітіліп қоймаған, төртінші курсты арнайы басшылықтың өзінің шешімімен қарастыруына болады. Енді жалпы 250 азамат, бұл курсанттар тек қана біздің облыстан ғана емес, жалпы Қазақстаннан іріктеліп алынады ғой. Бұл жерде сіздерге келіп арнайы құжаттарды тапсыру керек пе? Жалпы егерде ОБТ-ны тапсырған жағдайдан кейін барып сіздерге келе ме, немесе алдын ала құжаттарды жинай берсе бола ма? Бұл жерде біз ағымдағы жылдың ақпан айынан бастап үлкен жұмыс атқарған болатынбыз. Қазақстанда барлық Қазақстан бойынша біздің мектеп түлектері құжаттарын жинап жатыр. Олардың барлығы полиция департаментіне барады, яғни біздің академияға жеке-жеке құжаттамалар жібермейді. Екі жүйе бар, бұл полиция департаментіне барып, арызын білдіріп, сол жерге құжаттарын барлығын тапсырып, полиция департаменті жеке ісін жасап бізге жібереді. Ал екінші бұл тікелей набор дейміз, бұл біздің академияның сайтына тіркеліп, сол жерде тікелей құжаттарын жіберіп, біздің академия өзі олардың құжаттарын жіктеп тігіп отырады. Олардың барлығы қазір барлығы жұмыс жасалып жатыр. Алла қаласа, бір айдан кейін бізге істер түсе бастайды. Яғни сіздерге арнайы келудің еш қажеті жоқ. Қажеті жоқ. Тек қана мынау ОБТ-дан кейін тек қана спорттық норматив тапсыруға, конкурсқа қатысуға маусым айын, шілде айының аяғында, тамыз айының басында осы арнайы уақыт болады. Сол кезде шақыртылады. Олар келіп, спорттық нормативті академияда тапсырып, содан кейін конкурстың нәтижесімен танысады. Түсінікті. Жалпы көрермендерге де енді түсінікті болды деп ойлаймын. Қабылдауға жалпы іріктеліп жатқан азаматтар сіздерге келіп, жалпы өздерінің таңдаған мамандықтарымен алдағы уақытта білім алып, жақсы бір тәртіп сақшысы болатынына бізде сеніммен айтыламыз. Себебі академияның жасап жатқан еңбектерімен шығарып жатқан түлектерінің қызметін бүгінгі таңда көзіміз көріп жүр. Сол себепті сіздерге үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Осындай тәртіпті сақшыларды, тәртіпті қадағалайтын сақшыларды даярлап, өздеріңіз еңбек етіп жатқандарыңызға да үлкен алғысымызды білдіреміз. Бір жағынан өздеріңіз де тәртіп сақшылары болсаңыз, екінші жағынан ұстаз ретінде игі істі қолға алып жатсыздар. Сол себепті сіздерді басатын шәкірттеріңіз көп болсын дегіміз келеді. Алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келген үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет келгеніңізге. Құрметті телекөрермендер, осымен бірінші студия бағдарламасы өз мәресіне жетті. Өздеріңіз байқағандай, Шырақбай Қалбыбаев атындағы Қостанай академиясына биылғы жылдан бастап қабылдау жүргізіледі. Енді өздеріңіз байқағандарыңыздай, барлық сұрақтарға жауап бердік деген ниеттеміз. Академияның сайтына немесе полиция департаментіне барып, құжаттарды тапсыруға мүмкіндік бар. Амандықта жүздескенше.